Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тақырып ұйымдағы мотивация және еңбек тиімділігі. Қазіргі бәсекелестік ортада қызметкерлердің потенциалын толық ашу ол ұйымдық табыстың кілті болып саналады. Адам капиталы ұйымның негізгі қозғаушы күші. Қазіргі ұйымдардың табысты қызмет етуі еңбек ресурстарының тиімді пайдаланылуына тікелей байланысты. Қызметкерлердің еңбекке деген ынтасы, қызығушылығы және белсенділігі олардың жұмыс нәтижесіне айтарлықтай әсер етеді. Осы тұрғыда алғанда мотивация еңбек тиімділігін арттырудың негізгі факторларының бірі болып табылады. Ұйымдағы дұрыс құрылған мотивация жүйесі қызметкерлердің әлеуетін толық ашуға және ұйым мақсаттарына жетуге мүмкіндік береді. Мотивация әрекетке итермелейтін күш. Мотивация бұл адамды белгілі бір әрекетке итермелеп ішкі және сыртқы себептердің жиынтығы. Ұйымдық контекст бойынша қызметкерлерді өз міндеттерін сапалы және нәтижелі орындауға ынталандыратын процесс. Мотивацияның үш негізгі мәні ол қызығушылықты арттыру, мінез-құлыққа ықпал ету және мақсаттарды үйлестіру. Қызметкерлердің еңбекке деген ішкі және сыртқы қызығушылығын күшейту олардың жұмысқа деген ынтасын қалыптастырады. Қызметкерлердің жұмыс барысындағы әрекеттерінің шешімдерін ұйым мүддесіне сәйкес бағыттау қажет. Ұйымның стратегиялық мақсаттары мен қызметкерлердің жеке мақсаттарын бір арнаға тоғыстыру қажет. Еңбек тиімділігі нәтиже мен ресурс қатынасы. Еңбек тиімділігі қызметкердің негізгі немесе ұжымның белгілі бір уақыт ішінде өндірген нәтижесінің жұмсалған ресурстарға қатынасы. Ол еңбек өнімділігі, жұмыс сапасы және нәтижелілік көрсеткіштері арқылы бағаланады. Тиімділік ұйымның бәсекеге қабілеттілігін және нарықтағы тұрақтылығын айқындайды. Еңбек тиімділігінің төрт негізгі өлшемі бар. Ол еңбек өнімділігі, жұмыс сапасы, уақытты тиімді пайдалану және шығындарды азайту. Еңбек өнімділігі ол уақыт бірлігіне шаққандағы өндірілген өнім немесе қызметтің көлемі. Ал жұмыс сапасы орындалған жұмыстың белгіленген стандарттар мен талаптарға сәйкестігі. Уақыт тиімділігін пайдалану жұмыс уақытының рационалды үлестірілуі және жоспарлы орындалуы. Ал шығындарды азайту өндіріс немесе қызмет көрсету процесіндегі материалдық және уақыттық ысырапты минимизациялау. Мотивация мен тиімділік себеп пен салдары. Жоғары мотивация қызметкердің ішкі ынтасы мен ұмтылысы, сапалы орындау, міндеттерді жоғары деңгейде орындау, бастамашылдық, жаңа идеяларды ұсыну және енгізу және өнімділіктің өсуі, еңбек нәтижесінің жақсаруы. Маңыздысы бұл жерде мотивацияның төмен деңгейі еңбек нәтижесінің төмендеуіне, қызметкерлердің ауысымына және ұйымдық шығындардың артуына келеді. Жоғары мотивацияланған қызметкердің сипаттамасы ол сапалы жұмыс, яғни өз міндеттерін жоғары стандарттарда орындайды, қателерді минимумға дейін азайтады. Бастамашылдық, яғни жаңа идеялар ұсынады, процестерді жақсартуға белсенді қатысады. Ұйымға адалдық, яғни компанияның құндылықтарын бөліседі, ұзақ мерзімге де серіктес болады. Ал өнімділіктің өсуі үнемі өзін дамытып, нәтижелерді жақсартып отырады. Материалдық мотивация ол қаржылық ынталандыру, яғни жалақы арқылы негізгі тұрақты төлем нарықтық деңгейге сәйкес. Сыйақы және бонус, үстемақы, әлеуметтік жеңілдіктер арқылы. Материалдық мотивация қызметкерлердің негізгі қаржылық қажеттіліктерін қанағаттандырады және олардың жұмысқа деген ынтасын күшейтеді. Әділ және бәсекеге қабілетті сыйақы жүйесі талантты мамандарды тартуға және ұстап тұруға мүмкіндік береді. Материалдық емес мотивация қаржылық емес құндылықтар, яғни ол мойындау, марапаттау, қызметкерлердің жетістіктерін ашық түрде бағалау, сертификаттар арқылы, алғыс хаттар, жария, мақтау беру арқылы. Мансаптық өсу мүмкіндігі, яғни лауазым бойынша көтерілу перспективалары, жауапкершілікті арттыру, жаңа міндеттер. Кәсіби даму, оқыту бағдарламалары, тренингтер, конференциялар, біліктілікті арттыру курстары және қолайлы еңбек ортасы, яғни жайлы жұмыс орны, серіктестік атмосфера, жұмыс өмір балансы. Тиімді мотивация екі түрдің үйлесімі. Ол материалдық және материалдық емес оптималды мотивациялық жүйесі. Зерттеулер көрсеткенде ең тиімді нәтижелерге материалдық және материалдық емес мотивацияның теңгерімді қолданылуы арқылы қол жеткізіледі. Қызметкерлердің әртүрлі қажеттіліктері бар және кешенді көзқарас барлық деңгейдегі мотивацияны қамтамасыз етеді. Мотивация теорияларының үш негізгі бағыты, яғни қажеттіліктерге негізделген
процессуалдық теориялар және мінез-құлықтық көзқарастар. Қажеттіліктерге негізделген теория ол Маслоу, Керцберг, Альдерфер теориялары, яғни адамның негізгі қажеттіліктерін зерттейді. Процессуалдық теориялар Врум, Адамс, Портер, Лоулер мотивациясы, яғни процесінің механизмдерін талдайды. Мінез-құлықтық көзқарастар ол Макгрегор, Оучи теориялары, яғни басқару стилі мен қызметкер мінез-құлқының байланысын қарастырады. Бұл теориялар практикалық мотивация жүйесін құруға теориялық негіз болады және әртүрлі ұйымдық контексттерде қолданылады. Мотивация жүйесін қалыптастырудың 4 қағидаты ол әділеттілік, ашықтық, жүйелілік және жекешелендіру. Әділеттілік барлық қызметкерлерге қатысты бірдей критериялар мен стандарттарды қолдану, үлесіне сәйкес бағалау. Ашықтық ол мотивация жүйесінің қағидалары мен критерияларын барлық қызметкерлерге түсінікті етіп ұсыну. Жүйелілік мотивация іс-шараларын тұрақты және үздіксіз түрде жүргізу, кездейсоқ сипат болмау. Жекелендіру әрбір қызметкердің жеке ерекшеліктерін, қажеттіліктері мен мотивтерін ескеру. Ұйымдық үйлесімділікте стратегия мен мәдениет маңызды. Мотивация жүйесі сәйкес келуі тиіс, яғни ұйым стратегиясына, корпоративтік мәдениетке, индустрия ерекшеліктеріне және қызметкерлер күтулеріне сәйкес келуі тиіс. Мотивацияның еңбек өнімділігіне әсер ету механизмі ол жоғары нәтижелер, яғни мотивацияланған қызметкерлер өздеріне қойылған және одан да жоғары мақсаттарға жетеді. Белсенді қатысу, яғни ұйымның даму процесіне өз үлесін қосады, ұсыныстар береді. Сонымен қатар инновацияға бейімділік, жаңа технологиялар мен әдістерді қабылдауға және енгізуге дайын болады. Және барлық факторлардың жиынтығы еңбек тиімділігінің айтарлықтай артуына алып келеді. Ол тиімділіктің өсуі. Мотивацияның әсерінің сандық көрсеткіштері өнімділіктен, сападан, бастамашылдықтан және адалдықтан көрінеді. Командалық жұмыс пен ұжымдық мотивация ұйымда тек жеке мотивация ғана емес, ұжымдық мотивация да өте маңызды. Команда ретінде жұмыс істеу қызметкерлердің жалпы нәтижелерін айтарлықтай арттырады. Командалық жұмыстың артықшылықтары өзара қолдауды күшейтеді және сенімді қалыптастырады. Жауапкершілікті бөлісуді қамтамасыз етеді. Ортақ мақсатқа бағыттайды және синергия жасайды. Тәжірибе алмасуды жеңілдетеді. Ұжымдық мотивацияны қалыптастырудың құралдары ол топтық мақсаттар, яғни команда үшін ортақ және өлшенетін мақсаттар қойылу қажет. Барлық мүшелерді бір бағытқа бағыттау қажет. Ұжымдық сыйақы топтың жалпы нәтижелеріне негізделген материалдық және материалдық емес марапаттар. Корпоративтік іс-шаралар, яғни тимбилдинг, бірлескен жобалар, әлеуметтік қызмет, команданы біріктіретін әрекеттер. Ашық коммуникация, ақпарат алмасу, кері байланыс, ашық талқылаулар сенім мен ынтымақтастықтың негізі болып саналады. Ұжымдық мотивация еңбек тиімділігін арттырудың маңызды факторы және ұйым мәдениетінің ажырамас бөлігі. Мотивация жүйесінің тиімділігін өлшеу, еңбек нәтижелерін талдау арқылы қанағаттану зерттеулері, кадрлар ауысымын қарастыру арқылы жүзеге асырылады. Мотивацияны бағалау көрсеткіштері ол қанағаттану индексі, кадрлар ауысымы, өнімділік өсімі және ұсыну белсенділігі. Бұл көрсеткіштерді жүйелі түрде өлшеу мотивация жүйесін жетілдіруге және уақытында түзетулер енгізуге мүмкіндік береді. Яғни қанағаттану индексі оңтайлы деңгейде болу қажет, кадрлар ауысымы қалыпты диапазонды сақтау қажет, өнімділік өсімі жылдық көрсеткіші артып отыру қажет және қызметкерлердің қатысуы жоғары белсенділікті көрсету қажет. Үздіксіз жетілдіру циклі бағалау, талдау, іске асыру, жоспарлау, мотивация жүйесі статистикалық емес, ол үнемі дамып, жетіліп отыру тиіс. Бақылау мен бағалау арқылы ұйым өз жүйесін жетілдіріп, өзгермелі жағдайларға бейімдей алады. Қазіргі жағдайда мотивацияның стратегиялық маңызы ол адами капитал, адалдық, инновация, бәсекеге қабілеттілік және тиімділіктің өсуі. Қазіргі заманғы мотивация жаңа тенденциялары. Дәстүрлі тәсілдер, ол жалақы мен бонустар, мансаптық өсу, тұрақтылық, офистік жұмыс. Ал заманауи тенденцияларына икемді жұмыс кестесі, қашықтықтан жұмыс мүмкіндігі, work-life балансы, дамуға инвестиция, әлеуметтік жауапкершілік және эмоционалды интеллект. Қазіргі нарықтық экономика жағдайында ұйымдар мотивация жүйесін үнемі жетілдіріп отыру қажет және заманауи үрдістерді ескеруі тиіс.
табысты ұйымның формуласы бұл таңда мотивация бұл тек қызметкерлерге инвестиция емес, бұл ұйымның болашағына инвестиция, адамдарға жасалған салым ең жоғары қайтарым береді. Яғни стратегиялық көзқараста болу керек, тиімді мотивация құру қажет, жоғары өнімділікті көрсету қажет, бәсекелестік артықшылықта болу және тұрақты даму мен табыстың иесі болу. Назарларыңызға рахмет.